Карантин шарайатында үйден шықпастан белгіленген тәртіп қағидаларға бойсыну талап етіліп отырған бір пайтта уақытша жұмыссыз қалып шаңырағы үшін жетерлі дараматты таба алмай отырған бұқаралар саны артып отыр. Солықтан бүгінгі күнде мемлекетіміз тарапынан қайырымдылық ләжіларын әмелге асыруға айрықша әхмет қаратылмақта. Бұнда аймақтардағы мәхәлле һәм шаңырақты қолдау бөлімдері тарапынан анықталған кем таминленген шаңырақтардың тізімдері бойынша оларға көмек беріліп отыр. Кегейлі районында да пандемия шарайатында дарамат табуға қиналып қалған, уақытша жұмыссыз кем таминленген, мүмкіняті шекленген, бағушысы жоқ, жалғыз басылы аналарға азық ауқат өнімдері һәм ақшалай жәрдемдер берілді. Өз нәбетінде әмелге асырылып отырған бұл істерден райондағы жасы үлкен нұранилер минеттар болып, халқымызды тынышлықтың қадіріне жетуге бағдарламақта. Осындай тынышлық мемлекетте, осындай бір тоқшылық мемлекетімізде, осындай бір тынышлық, ауызбіршілік мемлекетте жасап отырғанлығымызға Алла субханаһу ва тааалаға мың қатлы шүкірлер айтуымыз, бала шағаларымызға, перзентлерімізге соны айтып, нәсіхат қылып отыруларымыз біз ата енелердің үлкен яшшілердің үлкен мойындағы вазифалары бірі болып есепланады. Себеп көріп отырсыздар, міне жұртымызда басқа мемлекеттерде қандай ахуалларды көріп отырғанымызды біз перзентлерімізге айтып отырсақ, біздің һәм үлкен жұмыс істеп отырғанымыздың көрінісі болып есепланады. Себеп тыныштық бұл үлкен бір елімізге дәулет, ырысы несібе, бақыт бұл тыныштық деген. Себеп Аллаға мың қатлы шүкірлер етіп азанда тұрып бала шағаларымызбен біргелікте емін еркін дастуханда отыру құқыларымыз бізге мемлекетіміздің инсанларға үлкен бір бақыт себебі. Себеп осындай нәрсенің қадірін білу бізге үлкен уазифа. Тұрмыстың жүгі, бала шағаны тербету бүгінгідей карантин шарайатында көпшілік бұқараларды қинап тұрған мәселе. Солықтан қайырымдылық ләжілері міне осындай қожалықтардың өзін тіклеп, қосымша дараматлы болуына мүмкіндік болмақта. Ал бұл бағдардағы істер қолы ашық, сақи адамдар тарапынан дауам еттірілсе, мақсетке муапық.